Гарри Поттер неге қазақ тілінде әлі жарық көрмеген? Тіл білімі институты енді жалпы жұртшылықты тыңдауға міндетті емес. Ешкім жұмыс істемей жатыр, немесе дұрыс жұмыс істемей жатыр деп айтуға қақымыз жоқ. Сен қолыңнан шығатын мәтіннің сапалы болғанына мүдделісің бе? Мүдделі болсаң, да, сәл-сәл сауатыңды арттыр. Мекеменің атынан сауатсыз контент шығып отырса, өте нашар жазылған. Ол мекеменің сол қазақ тіліне деген жалпы қатынасын көрсетіп тұр. Общие правила жасап беріңдерші бізге деп. Назгүл, мен сізді өте қуаныштымын көруге біздің шығарылымда. Бұрнан бері жоспарлап едік, осы сізбен сұхбат жасайықшы дегенді. Бұйырғанда өте қуаныштымын. Енді бірінші сұрағым, мен сіз қазір қандай жобамен айналысып жатырсыз жалпы, бізді немен қуантасыз жақын арада? Мен өзімнің негізгі жұмысымдамын. Үш жылдан бері жұмыс істеп келе жатқан Step & World баспа үйі. Сол жерде мен бас редактормын. Және сол негізгі жобамыз, сол жа баспа үйіндегі негізгі жобамыз ол Harry Potter кітаптар желісі. Міне алдағы күндері сол Harry Potter-ды біз 7-ші кітабын баспаға өткізуге дайындап жатырмыз. Сөйтіп, 3 жылға созылған Harry Potter эпопеясының қызық кезеңнің ақырғы беттерін жауып жатырмыз. Одан кейін ары қарай тағы да жаңа жобаларымыз бар. Жаңа кітаптар, үлгірмей жатқан кітаптарымыз, осы уақытқа дейін қол тимеген кітаптарымыз бар, солар бойынша жұмыс істейміз. Мен негізгі жұмысым сол баспа үйі. Және әрине өзімнің каналым бар, жұртқа ақыл үйретуім бар, солар қарай сол кете береді жұмыс. Енді біз Harry Potter-ды толығымен енді сатып алып оқи аламыз қазақ тілінде. Бұйырса, қарашаның аяғына қарай 7 кітап дүкен сөрелерінде тізіліп тұрады деген үмітіміз бар, Құдай қырсығынан сақтаса. Иә, өте үлкен жақсы жаңалық, өте үлкен қуаныш, иә, біз қазақ тілді оқырмандар үшін. Негізінде осы әлем классикасынан, иә, немесе осы әлемдегі танымал болған романдарды қазақшаға аудару жайында шешім қабылдаған кезде жалпы қандай іріктеуден бұл өтеді? Сіз қандай романды таңдаған кезде қандай критерий бойынша қарайсыздар? Осы романды аударамыз, бұл аударуға тура келетін деп. Енді Harry Potter-ды аудару шешімі ол біздің баспамыздың негізін қалаушы Раиса Сайранның қадір Раисаның негізгі өзінің шешімі. Harry Potter неге қазақ тілінде әлі жарық көрмеген деген ойдан туған дүние. Өйткені бүкіл дүние жүзінің балалары оқып жүрген нәрсені қазақ балалары әлі қазақ тілінде оқыған жоқ. Бұл неге? Соншама жыл өтіп. Иә, соншама жыл өтіп, сол өз жеке шешімі, мен осыны аудартуым керек, мен осыны шығартуым керек. Өз шешімі, өз қаражаты, өзінің бастамасы және өзінің осы команда жинап, бәрін ұйымдастырып, атқарып отырған еңбегі. Harry Potter-дың қазақ тілінде жарық көруі, ол сол таза бір адамның шешімі мен өзінің қажыр қайратының жемісі және енді бүкіл команданың еңбегі. 4-5 адам осы 3 жыл болды, осы кітапта жұмыс істеп келе жатырмыз. Аудармашылар бар, редактор, корректор және беттеуші. Тұтас осы 7 кітап бойы команда өзгерген жоқ, сырттан ешкім қосылған жоқ және ешкім командадан шығып кеткен жоқ. Осы 5 адам таза осы 7 кітапты 3 жыл бойы жасап не шығарғалы жатырмыз. Ал мен білем тағы сіздер Роэль Дальдың е кітаптарында аударғансыздар, иә? Атағы сол Гарри Поттерді алмайтын болса, біз себебі Гарри Поттердің танымалдығын білеміз, иә, әлем бойынша енді ең танымал кітап шығар, иә, қазір осы қазіргі заманда. Ал осы әлем классикасынан алатын болса, бұл жерде де көптеген аударылмаған нәрселер көп, иә? Ал соларды аударамыз деген кезде сол шешімді қалай қабылдайсыздар? Бүкіл топпен қосылып андай брейншторминг бола ма, әлде жеке бір адам қабылдай ма бұл шешімді? Негізі қазір қазақ тіліне аударылған әлем әдебиеті үлесі көп болса бір 1-2%. Шын мәнінде дүние жүзінде жазылып жатқан түрлі алуан тілдердегі әдебиеттің қазақ тіліне аударылғаны өте аз. Теңіздегі тамшыдай ғана. Бір баспа, екі баспа, үш, төрт, тіпті 10 баспа, оның бәрін 10-20, тіпті 100 баспа болсын қазақшаға, оның бәрін дер кезінде ілесіп отырып аударып шығару. Қазіргі мына жинақталып қалған бүкіл әлем әдебиеті қорын қазақ тіліне түгел аударып шығу мүмкін емес. Сондықтан ішінен іріктеуге тура келеді. Іріктеп осыны аудару керек, осы дұрыс ау деген. Негізінен қазіргі біздің енді баспамыз кішкентай, өз жұмыс істеп келе жатқанда 5 жылға толған жоқ әлі. Осы аралықтағы жасалған жоспар, о баста Раисаның жасаған жоспары қазақ тіліне осы кітаптарды аударамыз деп. Соның ішінде ол Руалдау. Ол міндетті түрде ағылшын әдебиетінің өкілі,
Руалдал, одан кейін міне қазір Нарния. Нарнияда жеті кітап, ол Гарри Поттердан да бұрын жазылған, иә. Солар аударылып жатыр қазір бізде. Одан кейін түрлі енді кейде өзім де ұмытып қаламыз, енді шығып жатқан кітап көп. Бірақ біз іріктегенде, қазір де мысалы алдағы жылдарға тізімдер жасап қойдық, осыларды аударамыз деп. Аударғанда ең бастысы оның месседжіне қараймыз. Кітаптың оқырманға айтар идеясына. Ой салады, қандай ой салады ол? Ізгілік, адамгершілік, мейірім, жауыздыққа қарсы күрес, адамның адам екенін мойындау, адамның өмірі не зиян келтірмеу деген сияқты, бала тәрбиесіне қатысты бір қандай да бір жақсы месседждары болса, мысалы, сондайларға қараймыз көбінесе. Ең бастысы ол кітап ой салу керек. Балаға ертең күні бала болсын, ересек адам болсын, ертең күнгі өміріне қайткенде мен адам болып қаламын, қайткенде менің адамгершілігім бойымда қалады дегендей ой салу керек. Одан кейін мысалы, психологиялық, таза психологиялық енді кітаптарды әзірге шығарған жоқпыз, Таң шапағатынан басқа. Бірақ бәрібір ішінде психологиялық иірімдері көп кітаптарды аударуға тырысамыз, өйткені кітап деген жалпы әдебиет адамға бір модель поведения дейді ғой, шын айтқанда, иә, жүріс-тұрыс, мінез-құлық моделін береді. Қандай да бір жағдайда қалай әрекет етуге болатынын көбінесе өзіміз кітаптардан, қандай да бір контенттен аламыз ғой, ондай нәрсенің бәрін айналамыздан аламыз, кітаптан аламыз, театрдан, кинодан, басқа да бір қандай көргенімізден, естігенімізден аламыз. Осы кітаптарда сол осындай жағдайда мен қайтер едім, немесе осындай жағдайда не істеуге болады деген сияқты ол бейсана адамның ми қыртысында ақырындап ақпарат жазыла береді. Сондай ақпаратты жеткізе алатын, сондай осындай ситуацияда, осындай жағдайда адам болып қала отырып, қалай әрекет етуге болады деген ақпаратты жеткізе алатын кітаптарды аударуға тырысамыз көбінесе. Сонда бұл көбінесе балаларға арналған кітаптар, иә? Ал үлкендерге алатын болса, үлкендерге арналған кітаптар? Енді біздің баспаның негізін қалаушы Раисаның өзінің ұстанымы бойынша, біз осы баспа Step and World баспасынан шығатын кітаптар 90% кітаптар балаларға арналған болады, арасында 10% жаңа нон-фикшн, ересектерге арналған әдебиет, сол сияқты бизнес әдебиет, тағы да басқа болады. Ересектерге арналған әдебиетте енді ол жерде енді брейнсторм, өзіміз сүйіп оқыған, немесе жаңа шығып жатқан бір кітап, немесе енді біздің де білетінімізден білмейтініміз көп қой, қандай да бір кітап бар екенін, әдебиет жазушы бар екенін біліп қойып, мынаны қараңдаршы, осыны аударайықшы, мақұл, аударамыз дейміз де, оны тізімге қосып қоямыз, және сол кітаптың сол авторлармен, агенттермен, немесе құқық иелерімен бірден хабарласып, байланысқа шыға бастаймыз, аударуға рұқсатын алып. Кітап өте көп. Оның арасынан іріктеп таңдау қиын, кейде шын басында айналып кетеді. Бірақ әйтеуір сол адамгершілік, ізгілік, демократия, жалпы өмірдегі құбылыстар, сондай-сондай дүниелерді ақырындап оқырманға ұсына беруге. Сонда тәрбиелейді, иә, адамды жақсылыққа, иә, сонда. Енді жақсылыққа адамға өзі о бастан жақсылық та, зұлымдық та бәрі қатар тән ғой, бірақ біз сол контент арқылы сәлде болса адамның адамгершілігін сақтайтындай бір жылы, осындай бір мейірім шашып тұратын дүниелерді аударуға тырысамыз. Оқығанда оқырманның әдейі кәдімгідей бір әр бетін сипап отырып оқыса деп ойлаймыз. Ал сіздер осы кітап шығарған кезде, бір аударманы шығарған кезде, оны мемлекеттік бір мекелермен, оны бұл мақұлдана ма, бір тексеруден өтпейді, иә, ол тек қана өтеді сізден. Бізде мысалы сізді айтып жатады, иә, осы Назгүл біздің еліміздің ең үздік филологы деп, иә, сондай бір ең үздік редактор деп айтып жатады сізді. Бірақ бізде дегенмен де сондай редакторлар, ол сондай жеке бір мекемелерде жұмыс істейтін адамдар болып шығады. Білмеймін неге екен, иә, бізде мысалы мемлекеттік мекемелерде барлығы сондай кәсіби деп санайды, бірақ қателер көбісі кетіп қала береді, иә, бізде. Сонда бізде тіл институты деген бар, иә, сіз айтқансыз бір сұхбатында,
олармен тілдесу, бір серіктес болу өте қиын деп. Қалай ойлайсыз, ол неге сондай жағдай бізде болып жатады? Неге сонда тіл институты өз бір жеке қоғам сияқты өз бетінше өмір сүріп жүрді? Ал ешкімді біздің осы халықты бізді тыңдамайды, иә? Неге сондай жағдай? Тіл білімі институты енді жалпы жұртшылықты тыңдауға міндетті емес. Олардың басты міндеті қазіргі тілді құбылыс ретінде зерттеу және тілді дамыту, тілдегі категориялардың бәрін орын-орнына қою, тілде болып жатқан, жаңа келіп жатқан құбылыстарды зерттеу, оларға атын қою, санатына жатқызу, енді жалпы жүйелеу, зерттеу, құбылыс ретінде тілдің табиғатына үңілу, дамыту және терминологиясын реттеу деген сияқты олардың өзінің қызметі бар. Олардың қызметі қоғамға бағынышты емес, қоғамға тәуелді емес, ол ғылыми зерттеу орталығы былай қарағанда. Мемлекеттік мекемелердегі болып жатқан, мысалы, тілге байланысты қандай да бір шаруаларға, оларға тіл білімі институты да араласпайды, мысалы. Олардың қарайтыны өзі әр әкімдікте жаңа тілді дамыту орталықтары бар, тіл басқармасы дегендері бар. Мысалы, оның структурасы өте қиын. Шын мәнде, оның ешқандай тіл білімі институты Ахмет Байтұрсынұлы атындағы ол ғылыми зерттеу мекемесі. Сондықтан олар қоғамға бағынуға, қоғамның алдында қандай да бір есеп беруге, шын мәнде олар міндетті емес. Алайда тілде болып жатқан, тіл саласында болып жатқан құбылыстарды түсіндіру үшін олар коммуникация жасаса халықпен, әлеуметтік желілер арқылы немесе қандай да бір басқа бір каналдарды пайдаланып, коммуникация каналдарын жақсы орнатып, үнемі байланыс жасап, қазіргі болып жатқан дүниелер түсіндіріп отырса, жалпақ тілмен, онда жақсы болар еді. Қандай да бір сұрақтарға жауап алса, немесе өз бастамасымен мемлекеттік мекемелердегі қандай да бір қателерді түзеп, солармен коммуникация жасап, бәлкім ол жасалып та жатқан шығар, өйткені ол жалпақ көпшілікке оны жариялауға да міндетті емес ешкім, және жарияланбай жатуы да мүмкін, немесе жарияланса да бүкіл әлеуметтік желінің үлкен телегей теңізінде біз оны көрмеуіміз де мүмкін. Сондықтан ешкім жұмыс істемей жатыр, немесе дұрыс жұмыс істемей жатыр деп айтуға қақымыз жоқ. Ал енді мемлекеттік мекемелердегі органдардағы қазақ тілінің жағдайы, енді оның бәрі баяғыдан бері айтылып жүр, бәрі аудармаға байланып қалғандықтан өте қиын, одан кейін шын мәнде немқұрайлық бар, қазақша екі тілде жазылған дүниенің қазақшасы для галочки жасалатын осы күнге дейін көп айтылды, айтылып жүр, және айтыла береді, тіпті конституцияның өзінің де қазақшасы кейде для галочки қазақша жазылған, аударылған сияқты көрінеді. Шамасы жеткен маманның бәрі айтып жүр оны. Осыны естір құлақ болса деген атақты мен бар ғой Фейсбукта, сол сияқты. Айтыла береді, жазыла береді, енді оған әр адамның жауапкершілігі. Қай бір салада отырған адам өз қолынан шығатын контентке бәрібір бізде енді қай сала болмасын, сол саладан шығатын контент бәрібір ол тілге байланысты, тілге байлаулы. Мемлекеттік орган болсын, олар бәрібір хабарламалар шығарады. Ғалымдар болсын, олардың қолынан мәтін шығады. Әдебиет танушы, зерттеуші, қандай қай салада болса, әр адамның қолынан мәтін шығады. Тіпті инженер, тіпті биологтардың өзі, химиктердің өзі қай салада да олар бәрібір мәтін жазады. Мәтін жазғаннан кейін ол тағы да айналып келіп, ол адамның сауатына тіреледі. Ол адам сауатына, ол адам тілге деген қатынасына, ол адам тілді қаншалықты білетініне келіп тіреледі. Сондықтан бұл жерде енді әр адамның жауапкершілігіне саламыз. Сен қолынан шығатын мәтіннің сапалы болғанына мүдделісің бе? Мүдделі болсаң, да, сәл-сәл сауатыңды арттыр. Немесе сауатты жаз, немесе бір сауатты аударатын, немесе сауатты редактура жасайтын адамның көмегіне жүгін. Бірақ осындай жағдайда шын мәнде осы уақытқа дейінгі жасалып жатқан жұмыстардың бәрінде, және жасалатын да жұмыстардың бәрінде тек қана соны жасап отырған, істеп отырған адамның жеке жауапкершілігі, жеке мүддесі, және жеке осы тілге деген құрметі. Қай салада болса да. Сондықтан кейде мемлекеттік органдардан шығып жатқан, мысалы, баспасөз релиздері бола ма, немесе басқа хабарламалар бола ма, өте сауатсыз, нашар жазылғанын көргенде, ол жерде ең алдымен соны жазған, мына саусағымен сол нәрсені
компьютерді терген адамның бірінші соған қатынасы, иә? Ол оған қаншалықты мүдделі екені және жалпы өзінің сауаты, өзінің қатынасы, өзінің фи деген көзқарасы деген сияқты. Және сол адам жұмыс істейтін мекеменің. Жалпы соған қатынасы. Сол мекеменің атынан өттен ашар жазылған контент шығып отырса, әлеуметтік желі болсын, баспасөз хабарламасы болсын, қандай да бір жағдайда мекеменің атынан сауатсыз контент шығып отырса, өттен ашар жазылған. Ол мекеменің сол қазақ тіліне деген жалпы қатынасын көрсетіп тұр. Демек, оларға аса маңызды емес. Тілде бар ғой, бар. Но қазақша ма? Қазақша. Болды ғой, саған басқа не керек деген сияқты. Иә, бізде былай заң талабы бойынша, мысалы, екі тілде жаз десе, жазсақ болды, болғаны. Иә, оның сапасы не қалай болып жатқанын ешкім мән бермейді оған. Осы сол қазақша оқымайды ғой, бәрібір ешкім. Иә, өкінішке орай. Мен осы білімді, осы біздің қазақ тілі проблемасы, жалпы осы қателер, иә, те мәтіндегі қанша жыл бол осы бар, иә, қанша көптеген жыл болып қалды болған, иә, бұл, бірақ бұл мәселе шешілмей жатыр, иә, былай-былай да айтады адамдар, қазақ тілін жақсы білетін адамдар да былай айтады, дегенмен де ешқандай ондай прогресс жоқ та бізде. Соны қалай ойлайсыз, бізге не істеу керек, сол үшін бір ондай общий правила деген нәрсе болады оқылында бір, иә, бір кітап шығару керек па, білмеймін, сонда бір тренингтерін ету керек па бір әр компанияға, иә, түсінсін деп. Бұл жерде еще көбісі жағдайда мынандай нәрсе болады. Компанияның бастығы, мысалы, қазақ тіліне жақсы, қаншалықты жақсы қараса да, бірақ өзі жетік білмегендіктен өзінің қызметкерлеріне сенеді. А бұл қызметкерлері, мысалы, мен жетіп білем қазақ тілін, жақсы аударам деп өзі айтады сөйтіп бастығына, бірақ өзінің, мысалы, мәтіндерінің сапасы төмен. Оны енді ешкім тексере алмайды, иә, ешкім қадағаламайды ол нәрсені. Сондықтан сондай нәрсе көп болып жатады. Бұны енді бір шешу үшін бір сондай бір амалы бар шығар, сіз қалай ойлайсыз? Бізде сіздің көбісі сұрайды ғой, общий правила жасап беріңдерші бізге деп. Біз соларға бағынып жазамыз өз мәтіндерімізді деп. Сондайды жиі естимін да. Соны қалай ойлайсыз, мүмкін сондай керек шығар бізге? Общий правила деген нәрсе қайсы кезінде болған? Оқулықтар бар, кітаптар бар, нұсқаулықтар бар, иә, атақты Рабиға Сыздықованың атақты кітаптары бар, тіл анықтағыш, орфография сөздігі бәрі бар. Негізі жаңағы әдеби әдістемелік кешендері, иә, бәрінің қолына тұтас берілген. Мемлекеттік органдарда аудармашыларға берілетін нұсқаулықтары, сөздіктері, тізбелері бәрі бар қолында. Оның проблеманың тамыры сонау 90-шы жылдар жатыр, шын мәнінде. Бәрі екі тіл қатар жүруі керек дегенде, қазақ тіліне басымдық беріле бастаған кезде маман тапшылығы өте қатты сезілді. Маман тапшылығы сезілді және енді бұл топырақ шашқаным да емес, бір жамандағаным да емес, бірақ қай кезде де, қай кезде демекші, бірақ 90-шы жылдардан бері қарай ұзақ уақыт бойы филология факультеті әйтеуір түсіп оқи салатын факультетке айналып кеткен өтірік емес осы уақытқа дейін. Өйткені түсу оңайырақ басқа факультеттерге қарағанда, жаңағы математикадан емтихан тапсырмайсың деген сияқты, физикадан емтихан тапсырмайсың, гуманитарны болғандықтан оңайырақ. Бірақ филология факультетін бітірген мамандардың арасында процент пайыз қатынасына салсаң, өзім көргенім бар, және көбінесе өте шын мәнінде сол мамандыққа беріліп оқығандар болады, және әйтеуір жүргендер болады. Енді қай факультетте де ондайлар бар, қай факультетте де студенттердің белгілі бір бөлігі шын мәнінде беріліп оқып, осы менің мамандығым, мен осы жолды таңдадым, ары қарай осы жолда жүремін деп түсетіндер, оқитындар болады да, әйтеуір диплом алсам болды деп оқитындар болады. Бірақ басқа саладағыларды біз көбінесе көрмейміз, өйткені олардың косяктары дейді ғой. Көп бізге мысалы көріне бермейді. Мысалы физика мамандығында сөйтіп түсіп оқығандардың шалағайлығы, немесе олардың бір біліксіздік, компетенциясы жетпей тұрған нәрсесі жалпақ жұртшылыққа көбінесе көріне бермейді. Все мұғалімдер арасындағы, белгілі бір қауымдастық арасында болмаса, былай жалпақ жұртшылыққа, қоғамға көріне бермейді. Ал филологияны сөйтіп оқығандар кейін жұмысқа араласа бастағанда, ол бірден көрінеді, сауатсыз екені де, және шалағайлығы да.
қатты көрінеді. Одан кейін кезінде енді жалпы осын бәрін істеу керек болған кезде, мемлекеттік мекемелерден документтерін, шаблондарын жасау керек болған кезде, я, құжаттардың нысан деп аударды ол формалар. Сол кезде кім істегенін білмеймін, әйтеуір бір аса бір жауапсыз адам жасаған соның бәрін. Еңгізет сол сөздерді. Кім істегенін білмеймін, кім істесе де енді қатты қиянат жасап кеткен. Қатты қиянат жасап кеткен. Заңдардың мәтіндерін аударған адамдарды қатты қиянат жасаған. Тілге де қиянат жасаған, қоғамға да қиянат жасаған. Осы жалпы арғарайғы біздегі ғылымның дамуына, заң саласының дамуына, қайбір салалардың, мысалы, қоғам саласының, мемлекеттік басқару саласының дамуына, және осы салалардағы қазақ тілінің дамуына қатты қиянат жасаған сол кісілер. Құжаттарын, шаблондарын, заңдарды аударғандар, мемлекеттік органдарда қолданылатын қандай да бір үлгі, қандай да бір сол тілді, тілдегі үлгілердің бәрін жасаған адамдар 90 жылдары, одан кейін бергі жылдар, 2000 жылдардың басында қатты қиянат жасады. Енді ол кісілердің өзі онысын біле ма, білмей ма, біз қазір артында енді бізге оның бәрі мұра болып келді. Ал енді оның бәрін өзгерту үшін, жөндеу үшін, тазалау үшін өте көп. Ол материалдық та шығын өте үлкен, оның уақыт шығыны да өте үлкен, оған оны кім істегісі келеді деген сияқты. Өйткені бір заңның бір сөзін өзгертсең, оған тәуелді подзаконный акт деген болады заңда, одан нормативтік құқықтық актілер болады, одан көп шаблон бар. Қаншама дүниені кәдімгідей жүйелі түрде іздеп отырып, кәдімгідей оның бәрін өзгерту керек, айталық. Немесе бір шаблон, акт шаблоны болса да, немесе қандай да бір құжат шаблонын өзгерту үшін де қаншама жұмыс керек. Оның бәрі енді қазір бір мүмкін емес шаруалар санатынан болып тұр қазір шын мәнінде. Бірақ енді соны сол кезде істеген кісілер, әрине ол кісілердің ойынша ол дұрыс деп кетті бәрі. Ешқандай қапсыз, бәрі дұрыс, осылай болуы керек, бәрі дұрыс, қарнауын дұрыс емес десе, оны дәлелдеу де қиын. Бәрі дұрыс, өйткені қазақша, бірақ қазақшасы қазақша емес екен, дәлелдей алмайсың. Сондай дүниелер өте көп. Өте көп. Мысалы, үнемі айтып жүрем ғой, министрліктердің атын бекітіп кеткен адамдардың өзі, мысалы, қатты қиянат жасап кеткен. Қоғамдық даму министрлігі, инфрақұрылымдық даму министрлігі деген сияқты осы тіркестерді бекітіп, қағазға түсіріп, оларды тасқа қашап, оны өзгерте алмайсың, өйткені миллион қағазды өзгерту керек болады бір сөзді өзгерту үшін. Осыны бекітіп кеткен адамдар кәдімгі қиянат жасап кеткен. Ол әрине, ой қойыңдаршы, ол бір екі сөзге тіреліп тұрған не бар деген айтылады, бірақ осындай дүниелерді әрқайсын жинап-жинап әкеліп қарасаң, ол екі сөз емес, ол мың сөз. Ол бір сөзден туындайды да, одан ол шаблонға айналып, сол формаға салып, басқа дүниелер туа береді. Осының бәрін жасаған адамдар кәдімгі қиянат. Біз білеміз ғой, бұрыннан бері аударманың негізі күші өте зор, сондай біз аудармаға ондай былай қарауға болмайды, оны өте тиянақты, өте сондай қайта тексеріп, бірнеше рет тексеріп қарау керек. Сонда бізде кейде мен болады, біздің құжаттарды әкімдікке кірсең, немесе сондарға кіретін кезде қазақша нұсқасын оқисың ғой құжаттардың, мен түсінбей кетемін сол кезде не деп жазғанын. Өзім қазақ басымен түсінбей кетемін, қандай қиын сөз тіркестері бір бірімен ұйқаспайтын, түсініксіз бір сөздер жазып қойған. Сонда сосын сұраймын, орысшасын беріп көріңізші, қарай салайыншы, оригиналында қандай болды екен деп. Сол кезде ғана барып түсінесің да, мен соны ойлаймын, неге бізде әлі күнге дейін сол нәрсе бар деп. Сондай кәдімгідей ішің ашиды соған. Енді қазір біз сондай нәрсе болмасын деп айтып жүрміз, жазып жүрміз. Даусымыз жететін жерге дейін айтуға тырысып жүрміз, қаншама маман, қаншама үлкен кісілер айтып жүр, талап қойып жүрміз, мемлекеттік мекемелерде алдымен қазақша жазылсын, одан кейін қажет болса басқа тілге аударылсын деп. Бірақ оған әлі күнге дейін ондай норма қабылданған жоқ, ондай норманың бекітетін түрі де көрінбейді, сондықтан біз тым болмаса сауатты қазақша канцеляризм емес, калька тіл емес, кәдімгі қазақша жазыңыздаршы, қазақшаға аударыңыздаршы дұрыстап деп. Өйткені қазір кез келген құжатты қазақшасын түсінбей отырсаң, тура соның үстіне орысша сөздер жазып қойсаң, тура шыға келеді. Тура аударма сияқты. Мұның бәрі қай жерде қате қазақша текст шықса,
сол жердің қазақ тіліне деген көзқарасы, қазақ тіліне деген қатынасын көрсетеді. Осы жерде тым болмаса сол мемлекеттік органдарда осы нәрсеге жауапты адамдардан сәл-сәл бір қазақшаға жақсырақ қараңыздаршы, мейірімді бір жақсы көріп қараңыздаршы қазақ тіліндегін келеді. Бұл қанша дегенмен Қазақстанның тілі, жандарыңыз ашысыншы мына сөздерді орысшаның сықырлатып, айна жаңағы зеркальный принциппен жасалған калькасы емес, кәдімгі қазақша қылып жазыңыздаршы, сіздер жаза аласыздар ғой. Бірақ кішкене ол жағы қиындау болып тұр. Иә, өкінішке орай. Өкінішке орай сол әр адамның өзінің жауапкершілігіне саламыз, қазақ тілін жақсы көріңіздерші, сәл артығырақ жақсы көріңіздерші деп сұраймыз көбінесе. Басқа амалымыз жоқ. Назгүл, менде мынандай ойын бар, сізге дайындап қойған, әтей сіз үшін дайындап қойдым мен. Осы сізбен сұхбаттың алдында бір қалада бір аптадай жүріп, көшеде бар жарнаманың бәрін, қатемен жазылған жарнаманың бәрін суретке түсіріп жүрдім. Соны сізге көрсетейін, соны сол қателерді талқылайық, сол қай жерінде қате кетті, неге солай жазылады, соны кішкене талқыға салайық. Ең біріншісі маған көзіме түскен, бұл мынау енді осы сайлаудың алдындағы біздің әкімдіктің коммуникациясы шығар мынау енді. Қазақстан Республикасының президентінің сайлауы деген. Осы сөйлемде негізі екі қате бар, екі қате ма, үш қате ма? Грамматикалық, саяси, стилистикалық, ең басты саяси қате. Бірақ бұл билбордта шығарған кісілерге кінә таға алмайсыз, өйткен бізде конституцияда осылай жазылған. Бірақ конституцияның бір баптың екі тармағында екі түрлі жазылған. Біреуінде президентінің сайлауы болса, біреуінде президенті сайлауы болып тұр. Мысалы, алатын болса, екінші нұсқанды алуға болар еді, бірақ бірінші тармақта осы нұсқан алып отыр. Жазған кісілерге сын айта алмайсыз, претензия, талаптың бәрі сол кезінде конституцияны қазақ тіліне аударған кісілерге. Қазір енді өткенде жазған постым жеткен шығар деп ойлаймын, жететін жеріне. Сіз үлкен пост жаздыңыз. Бір шара жасалатын шығар деп ойлаймын. Сізге жауап берді ма бұл постқа? Жауап берді, ары қарай өткіздік, жеткіздік деді. Сонда оны түзейміз, қолға алдық. Түзеледі деді, енді үміт бар. Бұл жерде тағы бір үлкен қате бар ғой. Өз таңдауымды жаса деген де қате ғой. Сделай свой выбор. Таза калька. Өз таңдауымды жасаймын. Сал таңдау жасау деген жоқ қазақ тілінде. Шын мәнінде таңдау. Қазақ тілінде жаңа таңдау деген естіктің өзі выбрать, выбрать деген мысалы. Орысша мысалы выбери свое деп айтпайды олар. Сделай свой выбор дейді. Сондай бізде де мысалы өзіңдікін таңда, өзіңе керегін таңда, өзің лайық дегенді таңда дегеннің орнына біз калькалап өз таңдауыңды жаса деп отырмыз. Бұл да үлкен қате. Бұл таңдау жаса. Өз таңдауыңды жасау деген. Сонда мынау сөйлем дұрыс қалай айтылады? Өз таңдауыңды жасау. Жоқ, Қазақстан Республикасы. Қазақстан Республикасының президентін сайлау. Президентін сайлау. Былай қазір бұл сөйлем негізі президенттің жеке сайлауы сияқты болып тұр. Президенттің сайлауы, қазіргі президенттің өзінің жеке сайлауы сияқты болып тұр. Үлкен саяси қате шын мәнінде. Келесі мынандай, бұл енді менің сүйікті қатем сөзім. Осы нелер жүлделер таратқан кезде біздің осы менде де бар осындай наградталды деген. Сізде де бар осындай жүлде. Наградталды деген сөз, соны осы сөзді көптеген адамдар талқыға салған желілерде, интернет желісінде көбісі сондай кәдімгідей шу болған, соған бір Ақорданың баспасөз қызметкерлері де жауап берді ғой деймін сол ресми түрде. Сіз қалай ойлайсыз, неге сондай бізде қазақтың әдемі марапаттау деген сөзі бар болғанда мынау сөзді неге қолданды? Мен бұл енді награждать дегеннің, наградтау дегеннің тіке аудармасы да емес қой сол сөзге. Қазақ тілінің қосымшасын апарып қосып, мен тіпті бұл жөнінде комментарий айта алмаймын. Бұл неге бұлай болғанын, бұны кім істегенін, неге істегенін, шын мәнінде неге олай болғанын тіпті айта да алмаймын. Медальмен марапатталды. Бізде бұндай негізі мысалдар жоқ, бұрын олай жазбаған ғой ешкім негізі. Менің есімде болса. Тек қана ах дейтін. Ештеңе айта алмаймыз. Мынау жарнамада бірге күніңді балғынмен зарядта деген.
Балғын деген сөзін менің білімше, бұны да әр нәрсеге айта беруге болмайды, я? Бұл свежи деген сөзінің енді аудармасы қой, бұл ет келе аудармасы. Менің есімде бар, бізде осы қазіргі қазақ деген пән болған кезде, журфакта бізде біздің оқытымышымыз сондай бір күшті мысал айтып берген, бізге екі сөз келді дейді аударуға, мындай свежее мясо и свежие овощи деген. Біз оны балғын ет, балауса көкініс деп аудардық дейді сол кезде. Соны мен, бізге сол кезде түсірген, я, балғын деген сөзді негізі әр нәрсеге қыстыра беруге болмайды. Я. Соны біз түсіндіріп айтып кесек, мынау да негізі маған өте қатты. Бұл жерде әңгіме тіпті балғында да тұрған жоқ. Бұл жерде мынаны жасаған адам енді зарядта деп. Зарядта дегенде наны жай істей салған. Наны тіл білетін, кішкене болса да қазақша білетін адам істеген жоқ. Google Translate сияқты. Google Translate деп мынадан жақсырақ жасап, шын мәнінде бар ғой. Наны білмеймін, наны кім істеген. Шын мәнінде кейбір жарнама агенттіктері, мемлекеттік мысалы кішкентай мекемелер әйтеуір қазақша сөйлейтін біреу болса соған аудартып ала салады. Мына жерде грамматиканы білмейтін адам, сөз таптарын білмейтін адам, сын есім, үстеу, зат есім, осы үшеуін білмейтін адам істеп отыр. Свежесть деген қай кезде ол свежий, қай кезде ол свежесть, қай кезде ол свежо, қай кезде тағы не дегендерді мысалы білмейтін адам. Иә, мысалы балғын мен зарядты деген ол. Иә, сонда бұл орысшасында түсінбеген адам. Иә, бұл тіпті бар ғой, бір нан істеп отырған адамдар шын мәнінде бағана айтылғандай қиянат. Таза қиянат. Бұл енді мынау масқара. Қиянат. Мен де көргенде мен түсінбей қалдым, негізі айтсам, я қазақшасын оқығанда ойлағам, орысшасы қайда, көріп жіберейінші, не деп айтқысы келгенде. Бұл өте ұят нәрсе, я шын мәнінде бұл. Я бұл де мен балғын деген жалпы бұл сөзді мен жиі кездестіремін, бәрі сол свежий сөзінің аудармасы сияқты қолдана береді. Бұл бар ғой, балғын жаңа свежий деген сөз, ол бағанағы аударма туралы әңгіме шыққанда бәрі қылтиманы бетімізге басады дедім ғой. Бұл аудармашының шеберлігін тексеруге тест сияқты болып кеткен нәрсе де, ал мықты болсаң свежий дегенді аударып берші дейді. Ондай болмайды. Бізде аударма деген сөздің парасын табу деп қана қабылданатын дүние, бірақ бізде аудармада контекст деген нәрсені, аудармада үлкен сөйлем, тіркес деген нәрселерді білмейді. Обывательский дейді ғой, басқа бұл салада мүлде хабары жоқ, бұл саланы мүлде ұқпайтын адамдардың көзқарасымен қарасақ, сен аудармашы болсаң, мықты болсаң, мықты болсаң, ана свежий деген даудар. Бір шалға айтесің деп бүйтіп қарап отырады. Иә, бұл свежий неше түрлі. Иә, содан кейін, иә, өткені, едеткені ол сондай нәрсе. Бар біраз сөз бар сондай, әр тілде бар сондай, басқа тілде нақты бір жаңағы ложка, қасық деген сияқты сыңары жоқ сөздер бар. Сол аудармашы мықты болсаң сөйтіп берші дейді мысалы. Сол сияқты дүние ғой, бірақ мынау енді қатты масқара дүние. Иә, балғыннан да басқа проблема толып тұр мына сөйлеу. Иә. Қазіргі жаңа сөздерді енгізіп жатыр ғой, қазақша неше түрлі қылтима деген сөздер бар, ғаламтор, кеңсе жай деген сөз. Сол сөздерге сіз қалай қарай сол жаңа сөздерді енгізу жайында? Бұны да тіл институты жасайды ғой, бұл сөздерді? Ол екі орган бар. Тіл білімі институты, Ахмет Байтұрсынұлы атындағы ол ғылыми зерттеу институт. Және тіл басқармасы, тіл саясаты комитеті жанындағы терминология комиссиясы. Ол таза үкіметке қарайды, бұрын білім және ғылым министрлігіне қарайтын, қазір жоғары білім және ғылым министрлігіне қарайды. Осы екі мекеме терминологияға жауапты. Енді сіз жаңа айтып отырған сөздер ол терминде емес. Ол кәдімгі қолданыстағы бұйымдардың орысша жаңа аудармалар, жаңа сөздер. Жаңа сөздер ол қай заманда да болған, ол қай заманда да, қай тілде де әр нәрсенің сол өз тіліндегі атауы. Мысалы, біз неге қасықты қасық дейміз, біз неге оны ложка дей салмаймыз мысалы. Сол сияқты кез келген нәрсенің, мысалы, мынау орысшасы полка, қазақшасы сөре, осындай әр нәрсенің өзінің әр тілде атауы бар. Қылтима деген енді ол ана орысша айтқан жаңағы притча во языцах дейді ғой, сол сияқты нәрсе қай кезде де аударма туралы сөз шықса, ой білеміз қылтима, жертатақ деген сияқты сары немет, сары бірдеңе, бананды, иә, сол кәдімгідей біздің бетімізге басады бірден жұрт. Аударма десең, ал шын мәнінде ол таза аударма мысалдар да емес.
Ол жай әр тілде бар сөздердің, бір заттың сол тілдегі атауы. Енді қылтима дегенді енгізгісі келді, біреулер ойлап тапты, енбеді ол, солге балкон болды. Одан да сұрақ шаптырма дегенді де біреулер ұсынған. Мен зерттеп көрген жоқпын қылтима мен шаптырманы. Кім кіргізді, қашан кіргізбек болды, қалай болғанын. Бірақ, мысалы, балкон күйінде қалды. Кей дүние кіреді тілге, кей дүние, мысалы, аялдама кірді ғой. Балмұздақ кірді. Сіз қазір аялдаманың аялдама екенін, ол неге аялдама ол, қашаннан бері аялдама ол, неге оны кім кіргізді деп мысалы ойламаймыз да. Аялдама тілге сіңді, және сол аялдама ол қалды, я, бірақ ол, ол баста жаңа остановка дегенді білдіру үшін көрсеткені. Кейде сол аялдама дегенді дұрыс емес деп дейтіндер де болады, бірақ сол кірді. Балмұздақ деді. Оның кезіне балмұздақты сілем жарылғап деген кісі кіргізген. Көп жалпы қазақ тіліне көп жаңа сөз кіргізген кісі болған. Енді мысалы бертінде мен балмұздақ деген дұрыс емес, ол мұзғаймақ болу керек дегенді естідім. Бірақ балмұздақ тілімізге енді сол күйінде балмұздақ болып кетті. Осындай-осындай дүниелер бар. Енді мысалы жаңа кеңсе жай деген офис, офисное помещение, кеңсе жай. Мысалы біраз уақыт бойы мен сол помещение дегеннің өзін қалай атаймыз деген мысалы шын мәнде орын жай деді біреу, үй жай деді. Осындай дүниелер ақырында қоғам өзі іріктеп ыңғайлысын және нақты осына айтқан кезде адам басқа нәрсені ойламайтындай болатын, соған сай келетін сөзді қоғам өзі іріктеп алып қалады. Сол жаңа орын жай, кеңсе жай дегендерден ақырында-ақырында іріктеледі. Мысалы, кеңсе деген де біраз уақытқа дейін, мысалы, кірмей-кіріп, канцелярия болды кеңсе, одан кейін офисті кеңсе деді, бірақ ақырында шын мәнде қазір бір жерде кеңсе деп жазылып тұрасыз, сіз оны не екенін деп ойланбайсыз. Білесіз не екенін. Сол сияқты кеңсе жайда басқа да бір сөздер ақырында-ақырында қолданысқа енеді, ол табиғи сұрыпталып, табиғи жолмен сұрыпталып, ол шын мәнде қалады. Ол визуалдануы керек ол сөз. Мысалы, кеңсе дегенге, кеңсе деген қабылдану үшін оның бәріна мекен жай жазған кезде қандай да бір жалпы тасқа басылған мәтіндерде кеңсе, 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 кеңсе деп жазыла берген соң оған жұрттың көз үйренді де оның кеңсе екенін қабылдап алды. Оқулықтарда немесе басқа бір кітап, газет, журналдарда жазыла берді, солай қабылданды. Сол сияқты сөз кіру үшін, қолданысқа ену үшін оған сондай визуалданған бір көрінісі көп болу керек, сонда ол қолданысқа кіреді. Мен ол бұны осы сөздерді нақ сұрап атқаным, себебі көбісі адамдар интернетте комментарий жазған кезде көбісі сол жайында сұрайды да, осы жаңадан енгізілген сөздер, неге осы сөздер, оны кім енгізді деген сияқты. Сондықтан сол адамдарға бірден бәрімізге жауап беру үшін сөйтіп сұрап жатырмыз. Көбісі сол кеңсе жайды айтады, қылтиманы айтады, осы енді естігендерін айтады. Ал осы мектеп бағдарламасын алатын болсақ, мысалы, мен кейде көріп жатамда, біз көршілеріміз келіп жатады, осы қазақ тілінен бір жаттығуды жасап беруге көмектеш берші деп. Мен кейде сол оқулықтарды көрген кезде, сондай төбе шашым тік тұрады, мен сондай таң қаламын да, мен мектепте оқыған кезде бізде барлығы сондай түсінікті болатын. Қазіргі мысалы жаңа оқулықтар осы мектепте қазақ тілін беріп жатқан, өте сондай түсініксіз, қиын, кейде қателер де кездеседі. Бұл жағынан да сондай оқу бағдарламасын қазақ тілін оқу жайында, әсіресе орыс тілді мектептерге арналған қазақ тілі оқулықтар неге сондай күрделі, сондай қиын қып жазады? Мен шын айтса, оқу бағдарламасы жөнінде көп ақпарат жоқ, көп зерттеген жоқпын, көп қарастырған жоқпын, жалпы мектепке арналған бағдарлама. Әйтеуір білетінім, кейін кезде мектепке арналған бағдарлама пән арасында үлкен интеграция бар. Мысалы, бір мысал, қазақ тілінен бір жаттығуда тақырыптар, мысалы, қазақ тілі, дүниетану, информатика, орыс тілі және тағы бір пәнде бәріне ортақ бір тақырып болады. Мысалы, су. Су болса, дүниетануда су дегенде екен айтылады, жаратылыстануда. Одан информатикадан су тақырыбында презентация жаса дейді PowerPoint-та. Және қазақ тілінде жаттығуға оқып, мазмұнын айтып бер, немесе талдау жаса дегенге тағы да су деген тақырыптағы кішкентай мәтін болады. Бұл мен байқағаны осындай бір ерекшелігі болды қазіргі оқу программасының. Және сол бойынша одан кейін балаларда шын мәнде оның бәрі дұрыс өткізілсе, оның бәрі бір
уақытылы, я бірінен бірі қалмай өткізілсе, оның бәрі шын мәнде ада баланың кешенді жалпы тұтас дүние танымын қалыптастыруға және тұтас білім беруге ықпал ететін жақсы бағдарлама. Мәселе де қана сол, ойна, я мысалы, бірден ол су деген мәтінді оқып отырып, ол су туралы презентация жасап отырып, ізденеді, және ол жаратылыстанудан ол су деген не екенін оқып отыр. Басқа да орыс тілінен де вода, я тақырып, сонда ол тұтас, бір тұтас болып баланың санасында қалады. Бұған мен жақсы қабылдадым, бұл өте бір маған ұнаған нәрсе осы болды. Ал енді мәтіндердің күрделілігі дегенде оқулығы өте көп. Мысалы, біз білетініміз өз баламыздың қолында жүрген бір баспаның ғана оқулығы, ал шын мәнде оқулық Қазақстанда 20 шақты баспадан оқулық шығады. Әрқайсысы бөлек, авторлары да бөлек, және мектептер әрқайсысы өзі таңдап, мектептер емес, аудандық оқу білім басқармасы өзі таңдап қай баспанын сатып алып мектептерге тарататынын, мысалы, өздері біледі. Солар бойынша оқиды. Оның әрқайсын, енді бұл шын мәнде атқарылуға тиіс жұмыс. Оқулықтарға сараптама жасау, қалай екен, оның бәрі бірақ жасалады. Оқулық баспаға кетіп, басылардан бұрын, кәдімгідей бір жыл бойы ол экспертизада жүреді. Және міндетті түрде Ахметбай Тұрсынұлы атындағы тіл білімі институтының мөрі басылады. Сараптамадан өтті деген. Одан кейін барып қана оқулық басуға жібереді. Олардың рұқсатынсыз тіл білімі институтының болады екен, ішінде тілдің заңдылықтарына, тілдің ережесіне, сауаттылыққа қарсы бір ешқандай зиян келтіретін ештеңе жоқ деген сияқты сараптамасынан кейін ғана барып басылады. Демек, біз қазір қазақ тілі оқулықтарын тілі ауыр деп отырсақ, бірақ олар тіл білімі институты мақылдап отырса, сонда ол бір кішкентай бір нонсенс болып тұрды, бір-біріне сәйкес келмейтін. Бұл енді арнайы зерттеуді талап ететін дүние, мен өзім мұндайды қарастырған жоқпын. Мен соны жиі көріп отырамын да интернет жүйесінде, мысалы, сол Facebook-та да болады, Instagram-та да болады, көбісі ата-аналар өзін қазір бастауыш мектептерде оқып жатқан өзінің балаларын. Қазақ тілі оқулықтарын көрген кезде ештеңе түсінбейміз, ойбай қиын, баламен бірге бірнеше сағат отырамыз деген сияқты сондай пікірлер білдіріп жатады. Мен де соған таң қаламын, бұл қалай болып жатыр. Канцеляризм мен калька оқулықтарға да кіріп кеткен. Ол енді жасыратын да, ұялатын да, немесе қорқып айтпай қалатын да нәрсе емес, бірақ ол бар. Калька тіл, канцеляризм оқулықтарға қатты кіріп кеткен. Одан кейін, бағдарламаны филологтардың өзі кейде айтады, бір нәрседен бір нәрсеге секіріп кетеміз, басқатты бір жүйе жоқ деген сияқты айтады, бәлкім ол үйрен алмай жүргеннен бекен, әлде әдет болып қалыптаспай жатыр ма екен, әйтеуір бағдарламаның сондай бір қызық-қызық жұрт айтатын тұстары бар, бірақ тілінде калька мен канцеляризм бар жерде. Құтылмайтын сияқтымыз бұдан. Одан құтылмайтын сияқтымыз неғып екенін бізде санамызда қазақ тілінен бұрын орыс тілі тұрады. Біздің қазақша сөйлегеніміз орысша сөйлеген сияқты шын мәнінде. Ол енді өзгере ма, біз оны өшір аламыз ба, орысша астарын, қазақ тілінің орысша астарын өшір аламыз, өшір алмаймыз ба, оны енді уақыт көрсетеді. Сонда орысша ойлап, қазақша айтатын сондай бізде көп жағдайлар. Бәріміз. Бәріміз. Өкінішке орай. Қайта-қайта айта беретін сөзім болды бүгін енді өкінішке орай деп. Тақым, мен білем, сіз Қазақстан телеарнасының қызметкерлері үшін тренингтер өткізгенсіз, сондай тәжірибеңіз бар. Сіз жалпы жиі шақырамыз сондай тренингті өткізуге? Меніңше, ол сондай пайдалы нәрсе сияқты, сондай біздің компаниялар, ірі компанияларымыз, біздің үздік филологтарымызды шақырып жасқа, өзінің қызметкерлері үшін оның несін білімін арттыру, және қазақ тілінде жақсы түсіну үшін сондай жақсы болар еді меніңше. Сізді жалпы сондай тапсырыстар көп болып жата ма? Көп емес. Мен ең үлкен тапсырыс сол Қазақстан телерадио корпорациясынан екі рет шақырды. Бір жылы мамыр айында және 90 айында ол Ләззат Мұратқызының өзінің тапсырмасымен Құжабекова келсін деп. Дәлсіз келсін деп. Yes,
Сон бардам, шкунен, икретти де шкунен журналистерге сабақ өтті. Енді сабақ деуге келмейді, ол мен ол кісілерге дәріс өткізетін. Мастер-класс сияқты. Иә, мастер-класс, әңгіме сияқты. Және көбінесе мен осындай сабақ өткізетін болсам, мен сіздерге ақыл үйретуге келген жоқпын. Мен тек қана бәріміз бірігі осы қазіргі тілде бар қателерді сыпырып тастайықшы деп, бірігіп жұмыс істейікші деп айтуға келдім деп бастаймын. Өйткені ересек адамдарға сен мынауың дұрыс емес, мынауың қате деп айтқан ол өзіңе зиян. Өте абай болатын нәрсе, өйткені журналистер өндірісте жүрген адамдар, олардың күнде, күнде біз мысалы басқа сала мамандары бір текстпен анда-санда бір жұмыс істесе, мысалы журналистер күніне, күнделікті олар кемінде бір текст жазады, сондықтан ізденіспен жазады көбі, мысалы бір нәрсені жазу үшін зерттейді, сұхбат алады. Және сондайда мынауың қате ғой десең, әрине ауыр тиеді, мен білемін, түсінемін қанша, бірақ сонда да сауатты таптаза болса дейсің ғой, мысалы журналистерден көп естейм, немене біздің тілімізге жабысып қалдыңдар, неге бізге претензия айтасыңдар, біз сауатты жазуға міндетті емес, біз ақпарат таратуға міндеттіміз. Бірақ мен өзімнің жеке қарастырып жүрген бір бағытым бар, ол грамматикалық факт-чекинг деп ат қойған өзім. Жаңағы орысша көп кең тараған мысалдар ғой, жаңағы қайсы бір түрге байланысты, бір түр қай сөзден кейін тұрғанына қарай жаңа мағынасы өзгеріп кететін деп ұмытып қалдым осы сөзді. Мысалы сондай дүние өте көп. Бір түр кәдімгідей кезінген адам өз бетінше қалай қояды, солай қояды. Бір түр орнында тұрмаса, ол кейде көп мағынасы өзгеріп кетеді. Осындай дүние бар. Немесе бір жалғау дұрыс тұрмаса, бір жұрнақ дұрыс тұрмаса, оған әрине енді шұқшиып оқыған адам болмаса, оны жалпы былай жалпы ірі планда қабылдағанда адам қабылдай береді ақпарат ретінде. Бірақ шындап кеп талдап, грамматикалық талдау жасап келіп ақпараттың бірізділігін тексере бастасаң, кейде бір тұр мүлде басқа жаққа бұру жіберуі мүмкін. Бір жалғау, бір жұрнақ мүлде қате ақпарат беруі мүмкін. Мен үнемі айтатыным, журналистерге айтатыным осы. Сіздің бір дұрыс қолданбаған сөзің ақпаратты қате жеткізеді. Осы жағынан келгенде журналист мінсіз сауатты болу керек дейміз, бірақ енді журналистер оған ренжейді. Біздің міндетіміз ақпарат тарату, ал жалғау жұрнағыңды өзіңе бол деп. Бұл қате пікір сияқты. Мен журфакта оқып жүрген кезде бізде қазіргі қазақ тілі деген пәні болатын. Бұл жерде бізде енді филологиядан, филология факультетінен келіп мұғалімдер сабақ беретін, оқытушылар. Олар бізге сол кезде айтатын, сендер журналистер сауатсыздар, осындайсыңдар деп бізді кемсітетін де кәдімгідей. Сондықтан сауатты жазыңдар. Осы мен ана тілі газетін алдым, бір мақалды көрдім, ойбай мынандай қате таптым, бір қазақ әдебиетін алдым, мынандай қате таптым деп бізге сөйтіп өмір айтатын. Сонда бізге ойымызға қондырып қойғанда әбден, сендер сауатты жазуың керексіңдер, себебі бір сөздің мағынасы жоғалып кетсе, мағынасы дұрыс жеткізілмей қалса, бұл заведомо ложная информация болады, сендер соны таратып жатсыңдар деп. Сондықтан бұған өте көп бізге көңіл аударатынбыз. Сонда мен қазір түсінбеймін мынандай ренжістерді. Бұны қабылдап керісінше түзеу керек сияқты меніңше. Түзеу керек, одан кейін мысалы сіз жаңа айтып отырсыз, керексіңдер деп айтып отырсыз, мысалы мен бүгін ғана осы туралы жаздым да, жалпы осы дүниені қатты дау болып жатыр қазір, тіпті осы форманы қалдыра салсақ қайтеді деген сияқты нәрсе айтылып жатыр. Бірақ көріңіз ба, мысалы ой бір сөзде тұрған не бар дейді, мысалы жаңа керекпін, керексіңдер деп айтқанымызда тұрған не бар дейді. Мақұл, жарайды, бір сөз қате болсын, ал бірақ бір сөздің артында көп сөз бар ғой. Бір сөз осы формаға түсіп кетіп, сол формада қалып қалса, сол соған ұқсас сөздердің бәрі ары қарай сондай болып кетеді ғой, сондай қате болып кетеді ғой. Сондай сол қателерді мысалы қазір тілден ақырындап мүмкіндігінше азайтсақ, журналист қате сөйлесе, жұрт қате сөйлейді. Телевизия журналисті телеэкраннан қате айтса, радиодан қате айтса, оны естіген адамдар солай сөйлейді. Газет қате жазса,
оны оқыған адамдар солай сөйлейді. Журналистердің мойындағы осы тіл тұрғысынан келгенде, журналистердің мойындағы жауапкершілік, шын мәнінде Ахмет Байтұрсынұлы атындағы тіл білімі институтында жұмыс істейтін ғалымдардың жауапкершілігінен де жоғары. Өйткені ғалымдар күнде-күнде шығып көпшілікке сөз сөйлемейді, күнде-күнде олардың жазған мақаласын немесе жасаған сюжетін, я дайындаған сюжетін жұртшылық көріп отырған жоқ. Ал журналистер күнде журналистердің материалы. Олар қалыптастырады ғой. Иә, қалыптастырады. Мысалы, журналист эфирден күнде-күнде керексіңдер, керексіңдер, керексіңдер деп айтады. Одан кейін әсіресе үлкен жауапкершілік қазір сериал аударатын аудармашыларда. Үнді сериалдары, түрік сериалдары, тағы да басқа қай елдің кәріс сериалдары, иә, қазақша шығатын. Осыларды аударатын аудармашылардың жауапкершілігі өте жоғары. Олардың мойнындағы жауапкершілікті ол кісілер өздері сезетін де шығар. Иә, сезетін шығар, өйткені тіпті ақпараттық бағдарламалардан да көп көріледі сериалдар. Өте көп. Одан кейін ток-шоулар, соларда сөйлейтін адамдардың жауапкершілігі, ток-шоудың спикерлері, ток-шоудың жүргізушілері, одан кейін радиодағы бағдарламалар, мысалы, әр адамның таңертең кемі жарты сағаты радио тыңдап өтеді. Жұмысқа бара жатқанда, жұмыстан келе жатқанда адам радио тыңдайды. Күнде-күнде бір қате қайталана берсе, ол адамның ойына сіңеді. Адамның ойына сіңгеннен кейін ол адамның тілінен шығады. Аузынан шығады сөз болды. Солай одан оның баласына беріледі, оның баласынан ары қарай сөйтіп таралады. Бұл жұқпалы ауру сияқты нәрсе, шын мәнінде сонда. Журналистердің иммунитеті өте жоғары болу керек. Және сол сериал, жалпы эфирден қандай да бір эфирден хабар тарататын, эфирден контент тарататын адамның жауапкершілігі енді оны сезіну керек, және сол жауапкершіліктен бұлтармай, сынға жарайды ескереміз деп жауап беріп, және шын мәнде ескеріп жұмыс істесе, ол ешкім біреудің мінін теріп, немесе біреудің қатесін теріп, сол жаманатты болғысы келмейді, бірақ осындай нәрсе бар. Оны кітап шығаратындар, оқулық шығаратындар. Бәрінің тіл алдындағы жауапкершілігі өте ауыр. Өте жоғары болады. Соны сезініп, шын мәнде сол жауапкершілікті атқарып, сол бәрін дұрыс істесе, қазіргідей ойбай, тілім құрып бара жатыр, немесе тіліміз қалқа болып кетті деп жыламас едік. Мың адамның жауапкершілігі жоғары бола тұрып, соның ішінде бір 10% 100 адам жауапсыз жұмыс атқарса, соның өзі кәдімгідей тілге үлкен зиян. Бәріміз жалпы қолынан мәтін шығатын адамның бәрі тіл алдында жауапты. Бәрі. Әр журнаққа жауапты, әр жалғауға жауапты, әр түрге жауапты. Оны ысырып тастауға, мойындамай қоюға болмайды. Сонымен қоса журналистер бұлар төртінші биліктің иесі, енді олар адамдарға үлкен ықпал етеді өзінің материалдарымен, сюжеттерімен. Сондықтан олар енді жауапсыз қараса өз жұмысын, әрине бұл біз бірін, мысалы, кітап оқыған кезде біздің грамматикамызды қалай тексеретін, біз кітап оқысақ, кітапта солай жазылса, бұрынғы кітаптар, иә, осы бұл дұрыс деген сөз, иә, болды. Бұл енді ешқандай дауға да салынбайды, бұл дұрыс, солай жазу керек деп. Солай біз солай тексеретінбіз бұрын, иә. Қазір мысалы кітаптарға да сенім жоқ, иә. Сондықтан енді журналистер де сондай ғой, бір жағынан адамдар қарайды бұларды күнде, өзінің телевизорынан болсын, анау интернеттегі YouTube-тан болсын. Олар ойлайды, осылай айтып жатса, бұл тілші, бұл дұрыс сөйлегені деген сөз. Мен де сөйтіп ойлаймын, жауапты болу керек барлығы, әр адам. Одан кейін әрине ең үлкен жауапкершілік қазақ тілі әдебиеті мұғалімдері. Иә, ол ең үлкен жауапкершілік сол кісілерде, мектептегі. Сондықтан мектепте сабақ беретін, университетте сабақ беретін қазақ тілі мұғалімдері, мұғалімінің аузынан керекпін, керексің деген шықса, ол адам бір жерде мүлт кетті деген сөз. Ол мінсіз сөйлеу керек. Қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімдері, мен бару керекпін емес, мен баруым керек. Баруым керек. Дұрысында, иә. Сен баруың керек, ол баруы керек. Енді бұл бір ғана мысал ғой, бірақ енді мен бәлкім бір аса үлкен жауапкершілік артып отырғанда шығармын, иә. Бірақ мен қазақ тілі әдебиетім, қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ беретін адамдардың аузынан шыққан сөзден қатестігім келмейді.
Ол кісілер таза сөйлесе деп. Қазақ тілі мен әдебиетінен сабақ беретін адамдар аяттарын, күн аттарын қазақша айтса деп тілеймін. Мысалы, қазақ тілінен сабақ беретін адам ой, ертең четверг деп отырса, ол маған дәрігер аспириннің орнына аналгин беріп отырған сияқты әсер етеді шын мәнінде. Менің бір мінсіз, мен өзіме құрып алған мінсіз әлемде қазақ тілі мен әдебиеті мұғалімдерінің аузынан бір қате шықпайды. Жазуынан да бір қате шықпайды. Енді олардың маманды ғой ол, негізінде сонда, сондықтан да әрине олар дұрыс кәсіби бабат болу керек. Физиктер жаңа ампердің орнына вольт деп айтып отырғаны сияқты дүние ғой, былай қарағанда. Жауапкершілігі өте үлкен. Сол кісілерден күтеміз ондай үлкен жауапкершілікпен жұмыс дейді деп күтеміз. Және оның басы өзінің сөзіне абай болу, сөйлеген сөзі, өзінің жазуы, сондай сауатты болса, ар жағында ол балаларға, соны мысалы, бір мұғалім қате сөйлесе, алдындағы 30 бала қате ұғады оны және қате сөйлеп кетеді ары қарай. Мұғалімдермен, жалпы осы мұғалімдер және қолынан мәтін шығатын, контексті, контент шығатын адамдардың жауапкершілігі. Тіл алдында бәріміз жауаптымыз. Иә, дәл солай ол. Келісемін сізбен. Ал мысалы, қазіргі таңда тағы да мынандай сөздердің бәрін өзгертіп жатырды. Мысалы, рахмет деген сөзді біз бұрыннан бері рахмет деп айтып келе жаттық. Қазір рахмет деп те жазады. Бақтияр деген мысалы есімді х-мен жазсақ, бұрын қазір бақтияр деп х-мен жазады. Бұның да қандай ерекшелік бар, айырмашылығы бар? Мен соны түсінбедім. Ол орфоэпия деген үлкен. Бұны орфоэпия мен орфографияны біріктіріп жүрген бе? Орфоэпия мен орфография. Қазақ тіліне х дыбысы тән емес, біз қымен айтамыз деп, одан кейін кезінде Ахмет Байтұрсынов өзінің есімін Ақымет деп жаздырған деп, сондай уәждер айтылады, сондықтан ол рахмет емес, рахмет болу керек, дастархан емес, дастархан. Бұл тілге жалпы орфографиясы нормасына енгелі өтті көп болды негізі. Көп болды. Мен де соны байқап жүрмін да, мен бірақ кезде өзгертемін өзім қы деп. Бірақ маған менмен ұрсатын адамдар бар кәдімгідей, сен шала қазақ соны дұрыс емес, қазір қы деп жазу керек, рахмет деп, неге сен оны қы деп өзгертесің деп, сөйтіп кәдімгідей ұрсатын адамдар бар. Соны мен ұқпай қойдым, не айтарым білмейсің ғой, енді өзің филолог болмағаннан кейін енді ережесін кәдімгідей айтып бере алмайсың. Шала қазақтықта емес, ол мысалы қы деп әлімге дейін келісе алмай жүрмін соған. Рахмет деп жазуға әлі күнге дейін келісе алмай жүрмін. Керісінше мен рахмет деп айтқаннан рахмет деп айтқан оңайырақ мысалы, иә. Одан кейін әдемірек естілетін сияқты. Біздің бәрібір қанша дегенмен, мысалы қазақ тілінде ана дыбыс жоқ, мына дыбыс жоқ, немесе қазақ тілінде мына екі дыбыстың үйлесімі жоқ дегенмен, біздің артикуляция аппаратымыз, иә, тіл жақ, иә, таңдай, оның бәрі қанша жылдан бері белгілі бір дыбыстар үйлесімін айтуға әбден машықтанған. Мысалы, кез келген адам кез келген тілде сөйлеп кете алады шын мәнінде. Біз басқа тілдердің және қазақ тілінің өте қазақ тілі өте көп тілге дыбыс келеді, дыбыстайды ғой. Францияға да келеді, Қытайға да келеді. Бонжоу деп сөйлей береміз мысалы, өсінде айтамыз. Ғ-қ деген сияқты үйлері. Көп тілде мысалы ө бар. Көп тілде ә бар. Немісшеде, ағылшынша да, француздарда да, мысалы, шет тілінде ө бар, кәдімгідей ө бар. Бірақ оны, мысалы, орыс халқы айта алмайды өні. Өланд деген сөзді орысша эланд деп айтады, бірақ ол өланд. Біз оны айта аламыз. Сол сияқты біздің артикуляция аппаратымыз өте икемді. Сондықтан білмеймін енді, не нәрсеге сүйеніп әлі күнге дейін солай болып келе жатқаны, өзім әлі келісе алмадым. Өзім әлі мойындай алмадым, бұл тілге қарсы шыққан емес, немесе ғалымдардың еңбегіне қарсы шыққан емес, бірақ ішінде бір протест бар. Мен де солай айта алмаймын, маған бір рахмет деген сияқты, бір жағымды естілетін сияқты, әдемірек естіледі. Мысалы, ол енді бір адасу бар, одан кейін мысалы рахмет деп тұрса, қ мен м шын мәнінде екеуі қатар тұрып айтылмайды. Рахмет деп айту үшін рахмет деп арасына ы түсіреміз. Сондықтан оны рақым ет деген деп түсінеді, одан кейін ары қарай, одан кейін түрлі вариациялар кетеді. Сондықтан алшын мәнде рахмат деген басқа тілдерде де бар, парс тілінде де бар, басқа көп тілде бар ғой рахмат деген. Ол жерде ол рақым ет емес,
өзбектерде де бар, мысалы, қырғыздарда. Бай қарағанда біздің артикуляция аппаратымыз әбден машықтанған, оны айтуға рахмет деп те айта аламыз, рахмет деп те айта аламыз, ешқандай. Я тіліміз келеді, я. Тіліміз келеді, сондықтан дәл осы нормаға қатты бір шүйлігіп, бұлай болу керек деп жазатындай қате көретіндей оны соған бола бір үлкен шу шығаратындай ешқандай проблема жоқ сияқты. Бұл былайды былайды айта беруге болады негізі. Енді айтқанда бәрібір сіз рахмет деп жазғанмен, сіз бәрібір айтқанда жылдам сөйлегенде рахмет болып кетеді ол. Иә. Yeah. Рахмет деп оны бүйтіп қадап акцент түсіріп, рахмет деп мысалы екпін түсіріп айтуға ол екінің бірі айтпайды. Көбінесе рахмет, рахмет, рахмет болып кете береді. Осында өз орфоэпиямен сақауланып отырып, орфоэпиямен орфографияның бір тоғысында осындай дүние. Кезінде қыргүйек деп біраз шулап басылдық, шегара деп біраз шулап басылдық. Енді қыргүйек болып айтылады, бірақ жазғанда біз қыркүйек деп жазып жүргеніміз, бір кезде орфография нормасына кірді, қыргүйек болып жазылу керек екен. Шекара деп жазып жүрген, шегара болып жазылу керек екен. Оған қаншама адам қарсы болды мысалы. Қабылдай алмады сол кезде, одан қайта келді ол норма. Бірақ екі ортада мұғалімдер жынды болып қалды. Тақтаға қыркүйек деп жазамыз ба, қыркүйек деп жазамыз ба деп, журналға қалай жазамыз деп. Журналистер мысалы, газет корректорлары шын мәнінде қыркүйек деп жазамыз ба, қыркүйек деп. Осындай дүниелер көп, оның бәрі тоқтаусыз қайнап жатқан процестер. Шын мәнінде я жаңағы айтып отырмыз ғой, тіл білімі институты өз алдына жеке бір жабық орта сияқты жұмыс істеп жатыр деп көрінеді бізге қоғамға. Бірақ бәрібір ол кісілермен медиа саласы бәрібір өте тығыз байланысты, өйткені олар норма шығарады, ол норма медиада және оқулықта. Медиа, оқулық және кітап саласында ол нормалар сақталуы керек және көпшілікке солай таратылады. Сол нормаларды, сол тарату жолы да сол медиа, оқулық және көркем әдебиет саласы. Ал мысалы мынау хана деген сөзді, иә, мысалы бізде дәрі хана деген сөз бар, иә. Ас хана деген сөз бар. Бізде бұрын бізге қазақ тілі пәнінен беретін мұғалім айтатын, осы кофе хана деген сөз шыққаннан кейін айтатын, ойбай, бұл масқара, бұл сауатсыз, олай қолдануға болмайды деп айтатын. Бізге бұл 2005-ші жыл ма, сондай болатын біз журфакта оқып жүрген кезде. Қазір мен қазір қалаға шықсам, барлық жерде бар қазір. Лағман хана да бар, кофе хана да бар, әйтеуір әр сөзге жалғап кетеді сол хана деген сөзді. Сол сөздің пайдалану жалпы несі бар ма, оның ережесі? Оны да пайдалана беруге болмайды ғой, әр сөзге қосып қайта-қайта. Енді дәретхана болғанда кофехана неге болмасқа? Бай қарағанда, иә? Иә. Әжетхана бар, дәретхана бар, дәріхана бар, асхана бар, масахана бар, намазхана. Намазхана ары қарай кете береді енді, мысалы, тосын, иә, бір фильмнен естіп едім, сұмдық сөз, үйреншіксіз деген. Кинода жүр ғой, енді қайтеміз. Сол сияқты үйреншіксіз болғандықтан ғана бізге әрине тосырқап тұрамыз. Көп нәрсеге біз шын мәнінде қазақша көп нәрсеге тосырқап қараймыз. Одан кейін қазір бір сөзді осы уақытқа дейін мысалы бір сөзді естімей келіп, немесе білмей келіп, сол сөзді алдыңнан шыққан кезде, ой, бұл ана өңірдің диалектісі ғой деп мысалы өзімізді өзіміз сол сөзді мойындамауға, сол сөзді қабылдамауға сылтау іздеп тұрамыз. Жоқ, ол қай өңірде айтылса да ол жалпы қазақтың сөзі деп қабылдау керек. Мақұл, я, қазақтың сөзі, бірақ мына өңір ол сөз айтады, мына өңірде ол сөз айтылмайды. Мақұл, жарайды. Но бірақ ол сөздің өмір сүруге, ол сөздің қолданыста болуға қақысы бар. Көрдіңіз ба? Бірақ бізде сол ойбай, ай, аналар сөйтіп айтады екен, мыналар бүйтіп айтады екен деген сияқты дүние көп. Сол сияқты жаңа кофеханада, ойбай, масқара, мына маған ұнамайды, мынау хана деген. Иә, кофехана мысалы дәріхананың ханасы қатты көзге түспегенмен, кофехананың ханасы прям бадырайып біздің көзімізге түсіп тұр, өйткені содан да болуы мүмкін. Сол кофейнялар жаңадан пайда болғаннан кейін, осы соңғы бір 10 жылда, иә, сондықтан үйренбеген, құлақ үйренбеген, иә, адам тосырқап тұрамыз әрине. Мына кофелендім дегенді де мысалы шайландым деп мысалы кезінде қашан 3-4 ай бұрын ғой бір шулап басылып едік қой, әтірлендім, кофелендім деп, иә. Сол сияқты тосын көрінетін мысалы әлі күнге дейін жазда менің айналамдағы Facebook, өзімнің Facebook-тағы ортам жазда міндетті түрде ойбай, шығыс қазақстандықтар қарбызды қауын деп айтады екен деп бір шулап басылады мысалы, иә. Қауын емес ол, дарбыз жоқ, дарбыз емес қарбыз, қарбыз емес дарбыз, үшеуі де жүре берсін. Ол бір заң актілерінде жазылатын сөз емес, иә.
міне мына қарбызды дарбыз деп атағаным үшін оның бір стандарты ештеңесі кеміп қалмайды. Айта берсін. Біз өз ортамызда қауын дедік па, қауын дедік. Ол жақтағы, мысалы, қарбыз өсіретін жұртқа барып, сені қарбыз өсіріп жатырсың десе, ол айтады, жоқ, мен қауын өсіріп жүрмін. Өйткені ол сол жақта үйренген дүниесі оның айтатын сөзі. Үш сөзде жүре берсін. Біліп тұрсаң, енді ол бір шын мәнде, жаңа оқулыққа кіретіндей, немесе заң актілеріне кіретіндей, бір маңызды, нандай елдік, билікке, саясатқа қатысы бар дүние болмағаннан кейін, ондай дүниелер жүре берсін. Әр өңірдің разговор дейді, реш болады. Қазақ тілінде диалект жоқ, бірақ әр өңірдің өзіне тән қандай да бір сөздері бар, өзіне тән говоры бар, өзіне тән ырғақ жүйесі бар. Қанша мысалы қазақ тілінде екпін соңғы буынға түседі, немесе сөйлем құрау ерекшелігі, заңдары, тәртібі, ережесі деген сияқты нәрселер болғанмен, әр өңірдің өзінің ырғағы бар, ритмикасы бар. Сосын әр өңірдің өзінің сол айтатын, әр затқа берген бір жеке-жеке бір атауы бар. Сонысы мен де бір жағынан тіл байып тұр. Бірақ таза диалект деген құбылыс ретінде қазақ тілінде енді ол бір-бірін түсінбей қоятындай немесе ондай нәрсе жоқ. Иә, бар. Және ол қазіргі қоғамда, қазіргі өзі, қазақ халқы өзі аз. Және қазіргінің әлеуметтік желі дамып тұрған қоғамда, және урбанизация, әр өңірден келген адамдар, мысалы, бір қалаға, Алматыға, Астанаға, немесе, мысалы, жаңа, бұрынғыдай әр өңір оқшауланып, тіршілік кешіп жатпаған, бәрі араласып кеткен заманда тосырқайтын, таңырқайтын, ойбай, ана жақ сөйтіп сөйлейді екен, мына жақта сөйтіп айтады екен дейтін, қазір ешқандай ондайға сылтау қалған да жоқ. Бәрі араласып кетті. Бәріміз білеміз, мысалы, әр адамның бір шығыстық, бір батыстық, бір оңтүстіктік, солтүстіктік міндетті түрде досы, танысы бар, немесе келіні, жеңгесі, күйеу баласы деген сияқты. Сонда әбден қазір араласқан. Сондықтан жағасын ұстап таңырқайтын, немесе ойбай сұмдығай, мен мынаны қабылдамаймын дейтін ештеңе жоқ. Бәрі араласып кеттік, тілге еніп кетті. Қазір әр қайсымыз, мысалы, қай өңірдің тумасы болса да, ой қасқа деп айта саламыз, немесе ой қойсай дейміз, мысалы, ол екі өңірдің сөзі, бірақ ол бәрі енді ғой тілімізге. Сондықтан сол тосырқайтын ештеңе жоқ қазір қазақ тілінде. Тосырқайтын нәрсе тек қана орысшадан калькаланған дүниелер. Оларды, оларды шын мәнінде ысырып, тазалап отырсақ, ал өз қазақтың өз тілі, бірақ бір өңірде айтылып, бір өңірде айтылмайтын сөздерге тосырқап, қабылдамай, итеріп, жойып жіберуге тырысудың қажеті жоқ. Жиі талқыға салатын бір сөз бар, тағы осы батыста тәте дегенді, ол ер адамды тәте деп айтады. Бізде оңтүстікте мысалы тәте деген ол әйел адам, иә, сол да бір сондай тоғызатын бар. Шығыста тәте деп шешесін айтады жұрты. Шешесін айтады шығыста. Шешесін, ондай өңірлер бар, шешесіне тәте дейтін өңірлер бар. Одан кейін, мысалы, сіздерде көке деп ер адамға айтылады, мысалы, әкесіне көке дейді көп өңірде. Жақта көке деп, мысалы, шығыс жақта көке деп ер адамға айтады. Әпкесіне, жеңгесіне айтады, бір жақсы көрген әпкесіне, немесе сондай бір сыйлы жеңгесіне көке деп айтады. Ал сіз қалай ойлайсыз, осы диалект жоқ дедіңіз, сіз қазақ тілінде, ал осы өңірлерде әртүрлі сөйлейтін сөздер, мысалы, мынау қасқа деген сияқты, әпше деген сияқты, осындай сөздерді аудармада қолдану. Қалай ойлайсыз, бұл дұрыс па, бұл әлде дұрыс емес па? Бұларды аудармада қолдану, әрине, баяндау тілінде ондай нәрселер қолданылмайды. Бірақ егер, мысалы, кейіпкер оңтүстік өңірдің тумасы болса, бұнда ол кейіпкердің тілінде ондай сөздер қолданылуы, ол әбден заңды, және ол оның сол кейіпкердің, ол кейіпкердің өзінің сипатына, кейіпкердің өзінің характеріне сәйкес келетін дүниелер. Мысалы, кезінде Әкім Таразидің «Қорқау жұлдыз» деген романын оққанда, мен ерекше бір таңғалған кез болды. Лима ауырып жатқанда алдына бір леген тамақ әкеп қойды дейді. Содан кейін біздің өңірде леген деген ол кір жуатын шылапшын леген дейміз, біз кір жуатын, еден жуған тазик былай қарағанда. Кейін ол кезде мен кішкентай кезім ғой, оңтүстік жақтың тілі бар деген нәрсені ол кезде білмейміз, қазіргі әлеуметтік жүр, шын мәнінде жаңағы айтылған нәрсе тосырқап сөйтіп қараған кезім болды. Сондай дүниелер шын мәнінде жас кезімізде қиын болды, бірақ қазір ондай екінің бірі біледі леген оңтүстікте былай табақ екенін, шығыста тазик екенін, үлкен шылапшын екенін, мысалы қазір
бәрі біледі деп ойлаймын. Мен жас балалар болмаса ересек кітап оқып жүрген адамдар. Сонда шелек, бақыр деген сияқты. Иә, бірақ баяндау түрінде ондай нәрсені қолданбауға тырысамыз. Мысалы, бізде аударма кітаптардың өзінде, мысалы, жалпы әр өңірде айтылатын сөз, мысалы, апа деп көп айтпаймыз, жазбаймыз, әже деп жазамыз. Өйткені апа бір өңірде анасын апа дейді жұрт, бір өңірде әпкесін апа дейді, бір өңірде әжесін апа дейді. Сондықтан біз сол апа деген сөзден көбінесе қашамыз. Өйткені адасыл болмау керек. Өйткені оңтүстік жақтың адамы оқып отыр, ол анасын ойлауы мүмкін, мына жағы оқып отыр, ол әпкесін айтып отыр деуі мүмкін. Сондықтан әже, апай, ағай, аға, енді аға қай жерде де аға, иә, бірақ көке, тәте дегендерді мысалы қолданбауға тырысамыз. Сөйтіп қай өңірге де ортақ жалпы қазақша жазуға тырысамыз. Тәте мен қиын болып кетті. Жоқ, енді сол. Бір жақта тәте деп, мысалы, үлкен, өзімізден үлкен әйел адамға тәте деп, тәте көке деп, менің өскен ортамда тәте көке деп, біз әйел адамға айтамыз. Я мен де Алматыда өскеннен кейін бізде де әйел адамға айтады. Мен осы оқуға түскен кезде бұл жерде Қазақстанның неше түрлі өңірінен келетін студенттер көп қой. Солармен сөйлескенде әсіресе батыс жақ айтатын, бізде тәте деп бұл ер адамға айтады. Ағаға сөйтіп айтады тәте деп. Мен соған таң қалғам сол кезде. Ойлағам, а онда сендердің көзінше біз тәте деп айтпай қояды деп. Себебі сіздер оны басқаша түсініп қаласыңдар деп. Сондай дүние бар. Сол нәрсе бар екенін біле тұрып, әр өңірдің адамдар, жалпы әр адам сол өңірдің өзінің тіліне құрметпен қараса. Ойбай, аналар әкесін тәте дейді екен деп айтпай, а, тәте дейсіздер ме? А, жарайды, е, бәсе деп, мысалы, сондай түсіністікпен қабылдауға болады. Ойбай дегенін. Қазір, қазіргі заманда қазақ халқы жалпы қай өңірден келсе де бір ортаға тоғысып бітіп араласып кеткен заманда таңғалудың, тосырқаудың қабылдамаймын деп, оны мойындамаудың ешқандай себеп те жоқ, ешқандай. Бәрі орнында, а, болды, а, айтам екен, е, а, жарайды болды. Қазір барлық жерден Қазақстанның келіп жатырып тұрғадыр ғой, неше түрлі Астанада болсын, Алматыда болсын, сондықтан бәрі үйреніп кеткен. Бұл біздің енді ғылым министрлігі, білім ғылым министрлігі. Бұл проблема ғылым білім министрлігінің емес, бұл проблема үлкен қазіргі қазақ тілінің бойына жабысқан үлкен кесел. Бұл проблема бұларда да емес, бұл проблема бұны жазған адамда да емес. Бұл проблема шын мәнде біздің ғалымдарымыздан шығып отыр. Тіл білімі саласында жүрген ғалымдарымыздан шыққан. Сол кісілердің енгізген терминологиясы бәрі лық, лік, дық, дік, тық, тік. Қазақ тілінде сөз жасауға ең өнімді жұрнақ деп жазып, сол бойынша кез келген орыс тіліндегі тіркесті, орыс тіліндегі сөздерді осы жұрнақты қосып аудара берген және соны бекітіп қолданысқа енгізіп жүрген ғалымдарымыздың. Бұл да тілге жасалған бір қиянаттың бірі шын мәнінде. Енді оның ол жылдар бойы қалыптасқан дүние, бірақ сол басталған кезде оның әлі күнге дейін, мысалы, біздің жоғары оқу орындарының атауы, иә, мысалы, медициналық университет жоқ, ол медицина университеті. Педагогикалық университеті жоқ, ол педагогика университеті. Мысалы, Есбілгелі драма театры деп айтып келгенбіз, қазақ-қазақ бұл драма театры болып келіп, кейін кезде ол драмалық театр болып айтылатын болды. Бұл тілге тиген үлкен кесел. Техника деген техника, сақ сөйтіп. Техника, техника. Бұл тілге тиген налық, лік, дық, тіктің орынсыз қолданылуы, ол тілге тиген үлкен кесел. Оны шын мәнде біз қазір арылып тазартуымыз керек, оны бар, әйтсе болмайды. Мен бұл дауыстап оқыса, өзіне бір жағымсыз естіледі құлаққа. Енді мына жерде тағы республикалық балалар оқулары байқауы деген. Детское чтение ғой, көрдіңіз бе? Бұл жерде де республикалықты жалғап кеткен. Мәселе республикалықты да емес қой, балалар оқулары байқауы ғой, балалар кітап оқып жарысады ғой мысалы. Балалар арасында кітап оқудан жарыс, немесе балалардың кітап оқу жарысы деген сияқты нәрселер болу керек. Именно оқу дегенді чтение деп, а чтение ол жай оқу емес, ол именно кітап оқу. Видите? Өйткені басқа оқу ол не болуы мүмкін, жаңағы обучение болуы мүмкін. Сондықтан бұл жерде таза калька, бұл жерде таза сауатсыз аударма, таза для галочки жасалған нәрсе бұл. Болмайтын әңгіме.
Сосын мынандай нәрсе бүгін көрдім. Әділетті Қазақстан тең мүмкіндік деген. Әділетті деген... Справедливый Казахстан равные возможности калька? Я бұл бізде әділ деген керемет сөз бар, я жақсы сөзіміз бар. Бұны бәрі түсінеді. Жоқ, әділетті деген де сөз бар. Әділ де бар, әділетті бар. Енді ол бар болғанда, ол жасанды. Да, мысалы, қабілет, қабілетті деген мысалы. Әділ бар. Бізде өзі сөздер зат есімнен сын есім жасалады, және сын есімнен зат есім жасалады да. Соны біз кейде аңдамай бір-біріне ұқсайтын сөздерді бітіп, мысалы, қабілеттен қабілетті жасалады, бірақ әділет деген ол әділден жасалған сөз ғой. Ол сын есімнен жасалып тұрған зат есім. Қабілет өзі ол бастан зат есім, мысалы, сондай. Бірақ формасы ұқсап тұрғаннан кейін ол бір-бірін жаңағы шаблонға салынып кеткен. Әділет бар Қазақстан деген сөз ғой енді. Әділет деген әділ дегенде келмейді бұл жерде шын мәнінде, бірақ әділетті Қазақстан бұл жағынан дұрыс. Бірақ мына әділетті Қазақстан тең мүмкіндіктер деген құрылымның өзінде мысалы ол қатты қайталанып тұр. Сосын қызу жеңілдіктер. Қызу деген сөз, менде сол горячий деген сөзді қызу деп барлығы сөйтіп шетінен аударып отыр. Қызу жеңілдіктер деген қазақ тілінде ішіп алған адамды қызу дейді ғой. Мен негізі мына қазақша қазақшасын көрген кезде ойлаған қызу жеңілдіктер. Иә, мына қызып апты ғой дейміз мысалы, бірақ оны қазір көп адам біле бермейді. Мысалы, қызу деген шын мәнінде ішіп кішкене ішіне градус түскен адамның сипаты екенін көп адам біле бермейді. Иә, дене қызуы көтеріліп кеткен. Білмейді. Білмегеннен ғой. Иә. Сосын мынау менің сүйікті сөзім болды. Ит бөлімі. Бұл енді терминдерді аудару дегенге қалай қарайсыз жалпы? Өте үлкен даулы мәселе. Жалпы оны аудару керек па, керек емес па деген, мысалы, ақпарат деген қазір информация емес деген пікірлер айтылып жатыр. Мысалы, мен таныстарым бар, осы мәселені зерттеп жүрген. Ақпарат ол информация, ол ақпарат емес дейді. Информация ол информация болып қалу керек деп. Мысалы, мына жерде екі түрлі болжам болуы мүмкін. Неге иті бөлімі деп жазылған? Біреу жай ғана иті дегенді транслитерация жасай салды, иті деп, иә, ар жағда байыбына бармай. Енді біреу шын мәнде ұстанымы сондай, информациялық технологиялар дегенді қысқартып аббревиатурасын жазды деген екі болжам бар. Екеуі де, білмеймін нақты қайсысы дұрыс екенін осы екі болжамның, бірақ біреуінде егер жай ғана транслитерациялай салып, ИТ деген екі әріптің кириллица нұсқасын қоя салған болса, онда өкінішке орай. IT деген негізі ол енді қалыптасып кеткен сөз ғой, бәрі білетін екен. Соны IT деп ағылшынша қалдыра салса. IT деп те қалдыра салуға болар еді. АТ бөлімі деп енді ат дегеннен ит дұрыс көрінді екен. Мен бізде енді онда ит деген сөз бар болғаннан кейін енді бұл бір мысалы ағылшынша нұсқасын көрмесек. Жоқ, шын мәнінде бар ғой мына жерде. Егер шын мәнінде мынандай мына жерде ашып жазу керек еді. Кейбір қазақ тілі өте аббревиатураға өте икемсіз тіл. Сондықтан мүмкіндігінше қатты бір қиын болмаса, ақпараттық технологиялар немесе информациялық технологиялар бөлімі деп жазу керек еді. Я келісемін сізбен. Мен мына ит бөлімі деп. Ат бөлімі ма, ит бөлімі ма? Кімдер өзі отыратын осы жерде деп. Сіз осы филология, осы филологияның енді жұлдызы болдыңыз, я осы біздің Қазақстанда. Бұл негізі сондай мамандық, бұл ондай шоу-бизнес емес, яғни бір өнер емес. Бізде көбінесе сол саладан шығады, я осы біздің танымал адамдар. Сіз есіңізде ме, сіздің сол сәт, сіз сондай танымал болған кез? Сізде көп подписчиктер жазыла бастаған кезде Фейсбукта, сізді тани бастаған кезде, сізді мысалы кейбір шараларға журналистер шақырады ғой енді, я бір сол кезде есіңізде ме, қашан болды бұл? Есімде жоқ. Енді есімде дейтіндей мен бір сәтте жұлдыз болып кеттім. Жалпы жұлдыз болып сіз айтып отырғаныңызға таң қалып отырмын. Негізі оның бәрі әлеуметтік желі. Бәрі әлеуметтік желіден, одан кейін енді жұлдызды сәтім дейінші, жалпы танымал болған ол мен ұлттық аударма бюросында жұмыс істеген кез. Үлкен ұлттық, үлкен жобада жұмыс істеген кезде ол жерде жұмыс істеген әр адам танымал болды. Осы жобаға атсалысқан әр адам, өйткені сол жобаны кәдімгі көтеріп алып шыққан 50 шақты адамның әрқайсысы танымал болды сол кезде.
Енді мен оған дейін мен әлеуметтік желіге тіркеле сағаннан осы нәрсемен айналыса бастадым. Жұрттың қатесін терумен айналыса бастадым. Бірақ ешкімге барып, әй, мынауым қате деп түртпектеп көрім. Көбінесе шолулар жазып, шолулар жазып жүрдім. Осындай нәрсе бар екен қазіргі тіл қолданысында, ол дұрыс емес, ол осылай болу керек деп көп жазып жүрдім. Одан кейін таза сол ұлттық аударма бюросында жұмыс істегенде, үлкен-үлкен мәтіндермен жұмыс істей бастаған кезде, әрине ол жерде де түрлі ойлар туады. Сөз қолданысына қатысты, аудармадағы қандай да бір құбылыстарға қатысты ойлар туады. Сол қысқа-қысқа шолулар жазып жүріп, содан кетті ғой, атағым сөйтіп шығып кетті. Кейін осы каналын жасадым, қолға алдым, істеп жатырмын. Сөйтіп-сөйтіп енді канал шын мәнінде қазір оқырмандар жолыққан жерде рахмет айтып жатады. Ол, демек, мен бекер істеп жүрген жоқпын. Екі жылдан асты, екі жарым жыл болды, демек, бұл бекер емес. Әлі де, енді ол бір қазір өз бетімен тіршілік кешіп жатқан сияқты да, ол мен күніне бір-екі пост салып қоям. Оның өзі көбінесе қолымдағы мәтіннен көрген дүниені, немесе әлеуметтік желіні оқып отырған кезде осындай бір көріп қалсам, соны мақсат біреудің қатесін бетіне басу емес, жалпы қолданыста бар қатені көрсетіп, мүмкіншілігінше осыны жөндейікші деген үндеу. Әріптестерімнен көп кешірім ғап өтінем, егер біреудің шамына тиіп кетіп, немесе біреудің намысына тиіп кетті, ойбай, Қожабекова мен қатемді теріп отыр дейтін, ой, тумасы екен деп ойлаймын. Меніңше бұл қуану керек, керісінше. Аңдық қалды ғой, мынау артымнан қалмай қойды ғой дейтіндей нәрсе емес. Көргенімді шолу жасап, қысқаша талдау жасап жаза салам. Енді бізде жалпы қазақ тілді 8 минутта алсақ, Фейсбукта сізде 5000-нан астам оқырмандарыңыз бар, сол подписчиктеріңіз. Сонда бізде негізі ол сондай сирек кездесетін нәрсе, бізде негізі қазақ тілді Фейсбукта, қазақ тілді сегментте адамдар осындай қызығып оқи бермейді, бізде сондай адамдарды. Бұл әнші болмаса, егер мысалы бір актриса болмаса, кинода түскен, абылай филология сондай, сондай мамандығы, андай танымал емес, сондай мамандық деп айтайық, сондай юриспруденция деген сияқты. Сондықтан сіздің сондай қызығушылық танытып, сізді оқып, сізге комментарий жазып, сондай соған мен таң қаламын, сондай соған қуанам бір жағынан, ол жақсы әрине. Сондықтан сізді бір қазақ тілі проблемасын көтерген кезде, кез келген ортада ең бірінші айтатын адамдардың бұл Назгүл Қожабекова оқисыңдар ма? Оқисыңдар ма? Оған жазыл, оған бұл міндетті түрде жазыл керек оның парақшасына деп сөйтіп айтып жатады. Сондықтан мен айтамын да, сіз кәдімгідей жұлдызсыз енді. Енді бір жағынан қарағанда орта жолдан қосылған жұлдыз сияқты болып, жұлдыз сияқты болып көрінем, өйткені бүкіл өмірін осы қазақ тілін зерттеуге арнап жүрген ғалымдардың қасында мен кейде мысалы ұяласың да. Бірақ егер ғалымдар коммуникацияға шығып осы тура мен сияқты нәрсе істеп жүрген болса, онда ол кісілер де жұлдыз болар еді. Менің қолымдағы құралым осы дәл осы тілді білуім, білетінім, тілді білетінім және әлеуметтік желі инструменттерін пайдалана алатыным. Осы екеуін ұштастыра отырып, мен осы дүниені істеп отырмын. Бірақ менен де артық білетін, осы талдауды менен де артық жасай алатын адамдар бар. Бірақ ол кісілер мына әлеуметтік желіні осы аспап ретінде, құрал ретінде қарастырмай, мысалы осы дүниені көпшілікке жеткізе алмай отыр. Көбесе сол бағытта жұмыс аз болды. Енді мен сол өз әлеуметтік желідегі мынандай мінез құлқым бар, темпераменті, соның бәрі жиналып келіп осы жобаға ұласты. Кітабын шығар. Меніңше сіздің тағы бір қызығатын жері, сіздің парақшаңызға, ол сіздің стиліңіз. Сіз қалай аудиториямен тілдесетін, коммуникация жасайтын стиліңіз. Сізде әрқашанда өте жақсы әзілдер жазасыз. Сондықтан меніңше бұл қызықтырат адамдары. Сондықтан сіз оны ұрсаңыз да, сынасаңыз да бәрібір қайтып келетті сізге олар. Мені ұрса берсін, мен бірақ оған жазып берейін бірдеңе деп. Ұрсып қалсам да, бір сөз естісем де, бәрібір комментарийімді қалдырайын деп, бір қызығып сізге келеді қайтадан бәрібір де. Сол сіздің стиліңізді сіз айттыңыз, сол әзілдеріңізді жазған кезде. Бұны сіз өзіңіз сол шештіңіз ба, сондай стильде мен жазам деп, әлде бұл өз-өзімен сондай қалыптасқан нәрсе болды ма?
Жоқ, мен жалпы мен әлеуметтік желідегі парақшамды кезең-кезеңге бөліп өзім кейде қарастырсам, мысалы, анау күнделікті шығарып отырады ғой, Facebook еске салып жаңа воспоминания дейді, рекордс дейді. Соны қарап отырғанда мен бұрынғы 2012 жылы мысалы жаңа тіркелген кездегі жазбаларымнан кейін-кейін өзгеріп, қаншалықты менің әлеуметтік желідегі стилім өзгергенін өзім көріп отырамын. Кезінде жаңа тіркелген кезде бір мұң-мұңдап, жоқ-жоқтап отыратын, мысалы, қайғы жазба деген кішкене аты бар, мысалы, сондай дүниелерде жазылған кездер болды. Ашулы бір өмір туралы дүниелер жазылып, одан кейін, мысалы, жеке басыма қатысты көп дүниелер кезінде жазылды, мысалы, өмірдің әр кезеңінде әлеуметтік желідегі адамның мінез-құлқы әртүрлі болады. Соның бәрінен өтіп-өтіп келіп, кейін кезде қалғаны, нағыз айтары жоқ адамға айналып, әзіл немесе қандай да бір шағын-шағын өзім айтқым келетін дүниелерді ғана жазатын болып кеттім. Бұрынғыда емес, байқағаным, кейде бір түйген ойларын, жалпы енді күнделік сияқты оның бәрі сол әлеуметтік желіде жазылып жатыр. Сіз толғандыратын нәрсені жазасыз. Иә, ойлайтын, осы неге бұлай деген дүниелерді кейде жазғым келеді. Одан кейін байқағанды кішкентай үздік ойлар ғой негіз әлеуметтік желінің, бірақ ұзақ-ұзақ дүниелер жазалмайды екен. Соны әлде бастау керек екен деп ойлаймын, білмеймін. Одан кейін мен дос емес адамдарға комментарий жазу мүмкіндігін шектеп қойғанмын. Өйткені, білмеймін, көп комментарий көтер алмаймын. Нәрсін көтермейді десем ба? Бірақ шын мәнде ол мен жазатын дүниелерім бір көпшіліктің талқысына тастауға емес, трансляцияны, жай ғана трансляция мен парақшам. Сондықтан оны талқылап отырып, пікірлерге жауап беріп, бірдеңе дәлелдеп отырғым келмейді. Мен тек қана сол трансляция жасадым, ол ауаға кетті, әлеуметтік желіге болды. Сіз оған келіссеңіз, келіспесеңіз мен жазғаныма, әлде бір қандай қарсы ойыңыз немесе қолдайтын ойыңыз болса, рахмет, бірақ енді ол ары қарай сол пікірталас өрбіті отыруға аса бір уақытында жоқ, мүмкіндігім де жоқ. Сондықтан сол пікір жазу функциясын көпшектеп қойғанмын. Көпшекте қойған, көп адам маған ыза болады. Калькасы қазақ тілінде де телеграмда да пікір жазу чаты жоқ төмен жағында. Неге ашпайсыз дейді. Мен әр қайсыңызға сосын жауап жазып отырып, мен уақыт бәрі соған кетеді. Мен отын ашпай-ақ қояйыншы. Бірақ қарсы бір келіспейтін біреулер жекеме WhatsApp-қа жазады, телеграмдағы сол жеке өзімнің аккаунтын тауып алып сол жаққа жазады, мессенджерге жазады, сен оның дұрыс емес деп, жарайды дұрыс емес болса дұрыс емес деп қоя саласың. Егер мен ол кісіге оны мен жоқ, менікі дұрыс, сенікі дұрыс емес деп дәлелдей бастасам, болды, мен бір күнім соған кетеді. Сондықтан барынша пікірталастан, біреуге бір нәрсе дәлелдеуден, біреуге бір нәрсені түсіндіруден өзімді кішкене арашалап алған түрім. Әлеуметтік желі сол Facebook тек қана сол дәл қазір мен өзім ойымда тұрған немесе бір толғандырып жүрген, немесе айтқым келген нәрсені трансляция жасайтын ғана жер болды. Тек сонымен ғана келе жатырмын. Ал осы Harry Potter шыққанда, қазақшасы көптеген сондай сын айтылды, әлеуметтік желіде мен байқадым. Неге олай аударған, неге Harry деп жазған, неге Роулингтің аяғында ың әрпі бар, неге бүйтті сүйтті деп көптеген ойлар айтылды. Сол пікірлерді оқыған кезде қалай қабылдадыңыз бұларды? Бұл жаңағы ойбай кофехана деген не сұмдық деген сияқты әңгіме ғой. Тосын, тосырқап тұр, көз үйренбеген, құлақ үйренбеген. Бәріміздің көзіміз бен құлағымыз тек қана орысша Гарри мен Роулингке үйреніп кеткен болды. Сон тосын, тек қана тосын болды. Басқа ешқандай ол жерде нақты дәлелді, уәжді, қарсылық, оның дұрыс емес екенін дәлелдеп, ғылыми тұрғыдан дәлелдеп берген ешқандай уәж болған жоқ. Бірақ себеп жұрттың қабылдамағаны, қарсы болмаған, тосын болған үшін ғана үйренбеген болды.
Ешкі ойламағанда ғой, бұл оригинал ағылшын тілінен аударылды деп, я? Бұл орыс тілінен аударылмаған себебі, орыс тіліндегі аударма шыққанда, бұл жерде де айтты ғой, ой, бай, қалай сауатсыз аударған, анау, букля деген, анаусы, оның есімі басқаша оригиналда, сосын Палумна Лагвуд деген кейіпкердің да, Луна Лагвуд деген есімі де басқаша деп, қаншасын айтылдың орысша несіне де. Мен де сол адамдарға айтатын, ол керемет аударылған кітап. Сендер оны ойламайсыңдар, бұл оригиналдан, ағылшынан қалай керек, солай аударылды. Бұл орысшадан аударылмаған нәрсе, сендер үйреніп кеткенсіңдер деп. Бізде сол орысшадан емес, оригиналдан аударылды дегеннің өзі бізде тосын жайт болып отыр ғой. Біз әбден қаншама жыл, қаншама 10 жыл емес, 20 жыл емес, 50, 60, 70, 80 жыл бойы қазақ тіліне келетін дүниенің бәрі орыс тілінен аударылғанына әбден үйреніп кеткенбіз. Сондықтан мына 100 оқулық жобасы шыққанда да оригинал тілден аударылды дегенге көп сенбеген адам көп болды. Қазіргі баспалардың да кітаптары шығып жатқанда кәдімгідей тенденция қалыптасты. Кәдімгідей бұл нормаға айналғанына, оригинал тілден аудару нормаға айналып, бұл негіз дұрыс солай болу керек, бірақ енді біз солай болу керек жағдайға енді біз қайтып келіп, соны нормаға айналдырып жатқанда, әлі күнге дейін соған сенбейтін адамдар бар, өткен біздің ажамызда қазақшаға келетін дүниенің бәрі орысшадан келеді деген әбден қалыптасып қалған. Стереотип қирап жатыр, шаблондар қирап жатыр. Бұл да бір қазақ тілінің дамуында, қазақ қоғамының, қазақ мәдениетінің, қазақ тілінің дамуындағы бұл да бір жаңа кезең. Не аударылса да түпнұсқа тілден аударылды лады деген норманы қабылдау бізге қазір әлі қиын. Енді-енді еніп жатыр. Ол солай болу керек екен. Аралықта басқа тілдегі аудармадан көшіру деген жоқ екен, енді-енді түсініп жатырмыз. Я келісемін сізбен, маған өте ұнады Гарри Поттер. Аудармасы өте керемет.